Ауқымды экономикадан жергілікті экономикаға ойыссақ, Қарағанды облысы тауық жылын зор табыспен қарсы алғалы отыр. Әсіресе өңірдің өңдеуші өнеркәсібінде өсім көп. Осы саладағы 200-ден астам зауыт жыл ішінде 1 триллион 300 миллиард теңгенің өнімін өндіріп, ел бойынша ең жоғарғы көрсеткішке қол жеткізген. Үлкен жетістікте үлесі бар үздік кәсіпорындардың тірлігін тілшіміз Ардақ Асылханұлы көріп қайтты. Бұл қалыңдығы 35 сантиметрге дейін жететін темірлерді оп-оңай кесіп, геометриялық жағынан аса күрделі бұйымдарды жасай алатын ақылды қондырғы. Жыл басынан бері Қарағандыдағы құю машина құрылысы зауытына дәл осындай заманауи аппараттың 26-сы жеткізілген. Келер жылдың басында тағы 62 қондырғы орнатылмақ. Осылайша өнім көлемін бірден 5 есеге көбейту көзделіп отыр. Зауыт тау-кен және мұнай-газ салаларына қажетті бұйымдармен тек ел нарығын қамтып қоймай, экспортқа да жөнелтпек. Сотрудничество с Китаем. Біз өз өнімдерімізді Иран мен Қытай еліне саудалайтын боламыз. Себебі зауытымызда газ мұнай өнеркәсібіне қажетті қондырғылардың қосалқы бөлшектердің барлығы жасалады. Мәселен, бұған дейін кәсіпорында өнімнің тек 5000 түрі жасалып келсе, қазір 15000-ға жеткіздік. Зауыт толық қуатына шыққан кезде қосымша 560 адамды жұмысқа аламыз. Ал аймақтағы маргарин зауыты мерейлі жылын рекордтық көрсеткішпен қорытындылады. Кәсіпорын 45 жыл ішінде алғаш рет 55 мың тонна өнім өндірді. Бұл осында еңбек ететін 600 адамның жетістігі дейді жетекшілер. Әрі өндірісті жаңғырту жұмыстары да өз нәтижесін берген. Келер жылы зауыт өнімнің басқа да түрлерін шығаруды қолға алмақ. У нас есть инновационная лаборатория. Инновациялық зертханамызда мамандар өнімнің жаңа түрлерін ойлап тауып жатыр. Ол әзірге құпия. Біздің күшіміз сапада. Әр өнімнің дәмі құнары әуелі осы зертханада мұқият тексеріліп, кейін өндіріске жіберіледі. Бұл қос зауыт та кенді аймақтың дамуына сүбелі үлес қосып келеді. Қазір өңірде дәл осындай өңдеуші өнеркәсіп салаларында 200-ден астам кәсіпорын бар. Олар биылғы жоспарды 107% артық орындап, еліміз бойынша алдыңғы орынға шықты. Өндірілген өнім көлемі 1 триллион 300 миллиард теңгеге жеткен. Мешін жылын табысты түйіндеген қарағандылықтардың тауық жылынан да күтері мол. Жергілікті биліктің сөзіне сенсек, 2017 жылы облыста 11-дей инновациялық жоба жүзеге аспақ. Олардың қатарында катодты мыс, әк шығаратын және құрылыс материалдарын жасайтын зауыт бар. Ең бастысы 800 адам еңбекпен қамтылады деп жоспарланып отыр. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.